Қазақстан Республикасында тілдерді дамыту мен қолданудың 2011-2019 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасы аясында әзірленді. Үкімет пен парламент өз жұмысын тек мемлекеттік тілде жүргізуі керек деп ел президенті Нұрсұлтан Әбішұлы қадап айтты. Бұл парламент заңды қазақша дайындасын, үкімет құжаттары да тек қазақ тіліне көшірілсін деген сөз. Қуана құптаймыз. Тек сол қазақша құжаттың тілі қандай? Армысыздар патша көңіл көрермен, шахматтың бүгінгі арқауы құжат тілі болмақ. Сіз төлеген салықтың есебінен қызмет атқарып отырған мемлекеттік мекемелерде құжат қалай дайындалады? Құжат тілі ана тіліміздің тілдік нормаларына сай ма? Бүгін студия төрінде ой жарыстырып, ойын өрбітетін қонақтарымыз іскерлік әкімшілік магистрі Шырын Әбдіғалиқызы. Сәлеметсіз бе? Сондай-ақ құжаттамалық қамтамасыз ету және лингвистикалық қолдау департаментінің директоры Алма Шоқаева. Қош келдіңіз. Сәлеметсіз. Дайын болсаңыздар, шахмат тақтасын күтіп алайық. Негізі заң тілі өте ауыр тілдің бірі. Ал сол заң қазақ тілінде жазылған болса, онда қияметтің пиыны дей беріңіз. Жә, бос сөйлеген болмайын, Азаматтық кодекстің 468-ші бабы 4-ші тармағын оқып көрейік. Сатып алушының шартта белгіленген тауар жеткізілімі мерзімінде, ал ол болмаған кезде тауар берушінің тауарлардың дайын екендігі туралы хабарын алғаннан кейін, қисынды мерзімде тауарларды таңдамалы тауар берушіге шартты орындаудан бас тартуға немесе сатып алушыдан тауарларға ақы төлеуді талап етуге құқық береді. Не түсіндіңіз? Ештеңе түсінбедіңіз бе? Қарапайым біздігілі заңгерлердің өзі де түсінбейді. Сосын орыс тіліндегі нұсқасының үлет. Негізі орыс тіліндегісін нұсқа деуге болмас. Түп нұсқасы. Иә, елімізде заң жобасы алдымен ресми тілде дайындалады. Сосын оны аударады. Орысша сөйлемде қанша сөз бар, қазақшасында тұп-тура сонша сөзге сыйдыруға тырысады. Нәтижесінде адам түсінбейтін қойыртпақ шығады. Кейбір заңнамаларда бір сөзді екі түрлі мағынада қолданылады. Яғни мысалға өтініш деген сөзді алатын болсақ, ол яғни арыз, арыздану мағынасында да қолдану мүмкін, немесе де өтінім мағынасында да қолдану. Ал орысшасына келетін болсақ, ол заявление болып табылады. Немесе де жаңағы обращение деген сөзді. Яғни бізде заңнамада сол сөздердің бір жүйесі болу керек. Сол кезде, яғни адамдар жаңылыспайтындай, сол сөзді жаңағы орыс тілінде де қазақ тілінде де бір мағынада қолданылады. Сол кезде түсінікті болады халыққа. Қазақ тіліндегі заңдар жазылмайды, көбінесе көшіріледі. Көшірменің аты көшірме. Төл нұсқадан айырмашылығы өзгешелігі болады. Сорақысы да сол ғой. Парламенттің партасына түсіп жатқан қос тілді заңдардың аттары бірдей, бірақ мазмұндары екі бөлек болып шығады. Жалпы біз депутаттармен бірге заңды талқылаған кезде қазақша мәтін мен орысша мәтіннің арасында үлкен алшақтықты байқадық. Соған байланысты біз былтыр талап еткен болатынбыз. Заңдар әуелі қазақша жазылып, кейін орысшаға аударылсын деп. Бірақ енді үлкен уақыт талап еткен болу керек, әлімге дейін ешқандай бір нәтиже көріп жатқан жоқпыз. Мамандардың айтуынша, бұған заң терминологиясының әлі де дұрыс қалыптаспау әсер етіп отыр. Дегенмен, мемлекеттік тілде іс қағаздарын жүргізуде оң өзгерістерді жоқ емес. Құжат айналымында ала-құлалық болмас үшін барынша тиімді жолдарын қарастырған жөн. Көп жерде бірінші ресми тілде келген хатты қазақшалап жіберіледі бір мекемелерге. Кейбіреулер тікелей интернеттің көмегі арқылы тікелей аударма жасайды балама, ал кейбіреулер соның мәтіннің мәнін түсіне отырып өздері құрайды. Өкінішке орай кейбір қызметкерлердің сол мәтінді өзінің құрауға қабілеті жетпегендіктен тікелей баламалы аударма жасағандықтан хатта жазылған мәтіннің мәні кетеді. Кейінгі жылдары мысалға
басқа жоғары тұрған мемлекеттік құзырлы мекемеден келген хатқа біз жаңағы екі тілде жауап беріп отыруды әдетке айналдырдық. Мысалға орыс тілінде хат келсе, орыс тілінде жауап жазылады, бірақ қасына міндетті түрде қазақша аудармасы бірге жолданып отырады. Бұл құжат айналымын екі тілде болмаса мемлекеттік тілде жүргізудің өте ұтымды тұсы. Закон адам пайдасына жазылады. Адам закон үшін тумайды ғой деген еді алаш қайраткері Әлихан Бөкейхан. Ендеше заңдарымыз ел пайдасына, жұрт кәдесіне жарау үшін қарапайым халыққа түсінікті болуына мән беріп, бұған дейін олқылықтардың орнын толтыру қажет ақ. Хабарымыздың барысында қонақтардың ой-пікірін сараптап, ойынын таразылайтын сарапшыларымыз педагогика ғылымдарының кандидаты Назигүл Төленбергенова және филология ғылымдарының кандидаты Амангүл Мұратқызы. Ал бағдарламаны бастамас бұрын қос тарап шахмат тақтасының екі жағын өтсеңіздер. Алғашқы сұрақ. Қазақстан Республикасында тілдерді дамыту мен қолданудың 2011-2020 жылдарға арналған бағдарламасында қазақ тілі толыққанды күнделікті қызметтік және кәсіптік қарым-қатынас тіліне айналу тиіс деп нақты айтылған. 2020 жыл иек астында тұр. Құжат атқарылды ма? Ресми статистикаға және уәкілетті органның, яғни тіл комитетінің жаңағы ресми статистикасымен өзінің жыл сайынғы беретін есептік көрсеткіштеріне қарасақ, мемлекеттік органдарда қызметтік қарым-қатынас мемлекеттік тілде құжаттылық әбден қалыптасқан. Өйткені орташа Қазақстан бойынша орташа алғанда бұл көрсеткіш 89-90% болып тұр бүгінгі күні. Осы деректерге сүйенсек, бәрі тамаша. Құжаттылық қалыптасқан, қызметкерлер арасындағы кәсіби тілі өздерінің бар, жұмыс істейді деп айтуға болады. Бұл есепте? Есепте. Есепте солай, ал енді іс жүзінде осы көрсеткіштерге қарап үлкен бір мәселе бүгін туындап отыр. Ол жаңағы көрсеткіш қалай пайда болады. Яғни құжат тілінің сапасы, бұл жерде аударма сапасы, жаңа мамандардың жаңағы құжат тілін жүргізуге, іс жүргізуге дайындығы. Өзіміз күнделікті қолданылатын қызметте, жұмыста, тіпті мысалы халыққа қызмет көрсету орталықтарына барсақ, қолымызға түсетін оқитын құжаттар аудармасы, оны құжат деп, енді қазақ тілінде ол аударма, оны шынын айту керек, кейбірлері сын көтермейді. Әрине, ал енді осы сын көтермейтін сол құжаттарды, дүниелерді тексеретін құзырлы мекеме жоқ па? Енді мына біздің проблемамыз қандай? Құжаттардың барлығы заңдар бірінші орысша жасалады. Содан кейін оны біз қазақ тіліне, оны бізге қазақ тіліне аударып, жаңағы екі нұсқасын бізге мысалға әділет жаңағы сайтында біз оны көре аламыз. Бірақ сол қазақ тіліндегі нұсқасын ешкім пайдаланбайды. Әшейін тек қана статистика үшін ғана болмаса. Неге? Өйткені сіз білесіз ғой, мына аударма ол деген мағынасын ешқандай ашпайды заңның. Сондықтан заңменен өзіңізді қазақ тілінде қорғайтын болсаңыз, сіз өзіңізді қорғай алмайсыз. Неге? Өйткені анау записки сумасшедшего болып көрінеді. Мағынасы ешқандай деген жоқ. Сонда құжаттағы қазақ тілі тіпті жарамсыз ба? Тіпті жарамсыз деп мен айта аламын. Неге? Оны деген заңды қазақша қолданған адамды мен көрген емеспін. Қазақша сөйлеп тұрған кезде мысалға деген біреу деген заңменен айтады, ол деген не деп тұрғаны жаңаға кісі түсінбейді де оның. Өйткені терминдер 3-4-5 нұсқасына дейін мысалға деген болады. Ол қай мағынада оны қолданып тұр? Бұл мәселені қалай шешуге болады? Мағынасын жақсы ашатын, жұрт түсінетін, соны деген айтқан кезде келесі кісі бірден түсіне қоятын сондай заң болу керек. Мінеке, неге ол іске аспай жатыр? Өйткені халық оны қолдана ала алмайды. Тілін бұрмалап тұрып тіптен өзін айтып тұрғанын білмейді ана кісі. Солай емес па? Мінеке, сосын мына хат жазады. Хат жазған кезде үстіне қазақшасын, астына орысшасын. Неге? Өйткені білет мынаны түсінбейтінін. Қазақшасын түсінбегендіктен орысшасын тағы салып қояды. Онда ол құжат не үшін керек? Орысша жаза бермейміз бе жұрт түсінетіндей? Сіз жұрт жасаңыз және алып қосар пікіріңіз болса айтыңыз. Бүгінгі күні
енді билік басында отырған біздің өзіміздің бауырларымыз бар. Немесе жаңағы қарапайым мамандар өздері құжат дайындайтын. Не береді, соны аударады, сонымен тапсырады, қолын қойғызады, сонымен оның жұмысы сонымен шектеліп отыр. Негізінде құжат тілі дегеніміз бұл жерде тіл білімінің де нормаларын сақтау керек. Өйткені стиль деген бізде ұғым бар. Yeah. Мысалы, енді біз құжат тілі деген ол ресми іскерлік стиліне жатады. Ә дегеннен ақ бейне сюжетте бірінші орысша жасалады, кейін жасалады, кейін аударма болады деп отырмыз. Осы тұрғыда тағы да ереже бұзылды ғой. Бізде конституция ең бірінші заң. Солай емес пе? Сол жерде бейтіп айтылған. Мемлекеттік тіл ол қазақ тілі. Екінші заң, тіл туралы заң 97 жылы шыққан 4-ші бабында бейтіп айтылған. Мемлекеттік тіл қазақ тілі. Барлығы жаңағы деген қазақ тілінде жүргізілуге тиіс. Тіл туралы заңның 8-ші бабында бейтіп айтылған мемлекеттік органдар іс қағазды мемлекеттік тілде жүргізеді және ресми тілде орыс тілінде жүргізеді. Мемлекеттік емес ұйымдарда іс қағаз жүргізу мемлекеттік тілде жүргізіледі және өзге де тілдер қолданыла береді деп. Екінші заң. Үшінші, мысалға жаңағы мемлекеттік және мемлекеттік емес ұйымдарда үлгілік қағидаларында бейтіп жазылған 4-ші тармағында құжат қағаз мемлекеттік тіл дегенді алып тастаған қазақ тілінде жасалады, қазақ тілінен орыс тіліне аударылады. Аутентичны дегеніміз тепетен. Е? Мінге көрдіңіз қой, орысша оны жасауға болмайды деген сөз. Тек қана мемлекеттік тілде жасалады, содан аударылады. Енді бұл мен деген, қазір Алма ханымға қарсы шығайын деп отырмын, шынымен де құжат орысша жасалады, қазақ тіліне аударылады. Олай болмау керек. Жақсы, ал біз кезекті сарапшыларға ұсынамыз. Қос тарапта өз пікірін білдірді. Терминдерге келгенде сіз айттыңыз, бір терминнің 5-6 нұсқасы болады деп. Бір терминнің 5-6 нұсқасы ешқашан болмайды. Сөздің 5-6 синонимі болады. Ал терминнің 5-6 нұсқасы болмайды. Термин дегеніміз ол басқа қолданылмайтын сөздер. Сондай нәрселерге сізге ойланып қарау керек секілді. Мысалы, ол кісі енді құжаттармен жұмыс істейтіндіктен, ағымдағы жағдайды білетіндіктен бірталай мәселелерді айтты. Бұл мәселені осы салада қызмет істеп отырғандықтан бұл мәселені толықтай біліп отыр. Ал енді басымдықты қай тарапқа бересіз? Басымдық енді Алма ханым. Жақсы, біз келесі сұрақты қояйық. Қазір кез келген мекемеде 90%-дан астам қазақтың қыз жігіттері жұмыс жасайды. Қарапайым логикаға салсақ, тіл мәселесі өздігінен шешілу керек еді. Ал бірақ құжат тілі әлі қазақшаға көшкен жоқ. Біз пайыздық өлшемде айтып отырмыз дәл қазір. Ұжымда ол қазір көптеген біздің жастар келеді университет бітіріп. Кез келген үйімде қалай? Қазақсың, ауылдан шықтың, мектепті қазақша бітірдің, университетте қазақ бөлімінде оқыдың, болды сен өз бөліміңде, өз басқармаңда сен аудармашы қызметін атқарасың дейді. Ол жасырын нәрсе емес. Енді бұл жерде жаңағы 90% өзіміздің қазақтың ұл-қыздары қазақ бола тұра, неге олар мысалы құжат тілі неге толығымен қазақша болмайды дейсіз? Бола алмайды. Неліктен? Өйткені олар университет бітіріп келеді. Филолог маман болсын. Мысалы, филолог маман. Филолог маман деген кім? Ол болашақта не филолог ғалым болады, не жаңағы тілді оқытатын мұғалім мысалы. Ал аудармашы деген мамандық осы бір 5 жыл болған шығар біздің мысалы Ұлттық Евразия университетінде ашылғанына. Бұл жерде ауыз екі тілде сайрап тұрсаң да құжат тілі оған дайындық керек. Қазір көптеген осы ұжымдарда кім инженер де аудармашы, журналист аудармашы, қазір ана мемлекеттік тілді дамыту немесе аударма бөліміне барсаңыздар, 5 адамның ішінде біреуі журналист тілші болып шығады, біреуі тіл маманы болып шығады, біреуі инженер, біреуі экономист солай. Құжат деген ол үлкен бір сала деп айтуға болады. Құжат деген. Құжат неден басталады? Таза А4 форматында қағаздан оған қол қойып, оған мөр қойып, тіркеу номер қойып болып кеткенше, сонда ғана ол сол құжат деген сол. Толық. Иә, оның ресімделуі бар.
оның мәтінін былай қонда, сол ресімделуінен бастайық, сосын оның жаңағы мазмұны қалай болады. Қос тарапта бір-бір сарбазды ойыннан шығарған екенсіздер, ал енді барлығы ашық, тек шабуылға жалғыз таспен ғана шықтыңыздар. Дегенмен уәзір іске қосылды ақ тараптан. Алып қосар пікіріңіз. Мен мысалға деген сабақ беремін өзім қазақ тілінен. Сіз білесіз ба? Өзге ұлттар қазақ тілін жақсы біледі. Олар өте сауатты жазады. Керемет. Сосын айтады, сіз білесіз ба? Біз қазақша сөйлегіміз келеді, ана қазақтар бізбен қазақша сөйлемейді, бізге практика жоқ дейді. Мәселе деген, көрдіңіз қой, не деп болып тұр? Не болу керек? Аударма болмау керек. Бір аудармашы отырып, мынауың дұрыс емес, мынауың дұрыс емес деп көрсетіп отыру керек. Бәрі өзінің құжатын өзі жазу керек. Құжаттарын. Қазақ мектебін бітірген, институтты қазақша бітірген керемет мамандар отыр, олар өзінің құжаттарын қазақша жүргізе ала алады. Сондықтан не қылу керек, оларға жауапкершілікті артып, өстіп барлық ұйымдарда, ең бірінші басшыдан бастап, олар өзін жұмысын жақсы білгендіктен, қол қоятын болғандықтан, жауапкершілікті соларға артатын болғандықтан, сол құжатты қазақша олар жақсы түсіну керек. 1921 жылы Сәкен Сейфуллин кеңсе тілі қазақшаланбай, іс оңбайды деді. Дәл осы ұранды, ұстанымды біз басшылықтан талап ете аламыз ба? Енді мемлекеттік органдарды алатын болсақ, мемлекеттік органдардың қызметі түрлі жаңағы өзіміздің қолданыстағы заңнамаға, біріншіден жаңағы жұмысы тәуелді. Өйткені жаңа айтып өттік қой, неден бастап, жаңағы ата заңымыздан бастап, көптеген жаңағы біздің нормативтік құқықтық актілердің ішінде жазылған. Жаңа Шырын Абдығалиқызы айтып кетті ғой, бәрі қос тілде. Мемлекеттік тілде және ресми тілде әзірленеді деп. Сол бір жаңағы толығымен қазақ тіліне көшу үшін, тек қазақ тілінде құжаттар болу үшін бір үлкен бір тежеуіш болып тұр ол. Бүгінгі күні. Ал енді менімше, бұл жерде енді басшыға байланысты, бірінші басшыға. Мемлекеттік органды алмасам да, мысалы өзіміздің бір ауыл болсын, аудан болсын, қала ішіндегі аудан, өзіміздің Астананы да алсақ та, мысалы, әкімдікті, иә, ол басшыға байланысты. Заңда жазылған екі тілде бүкіл ереже қағида бекітілетін, жалпы халық үшін әділет органдарына тіркелетін. Менімше заңға өзгерістер мен толықтырулар енгізу керек. Сіздер жүріске шорқақ болғанмен ойларыңыз жүйрік болып жатыр. Бір шақ қойды. Сіздің тарапқа, сіз одан қорғанып үлгердіңіз, және сіздің уәзіріңізге қорғаныспен қатар шабуыл жасалды. Мұқият болыңыз. Көп жағдайларда бүйтіп айтады, арызымды жаздым сотқа дейді. Бізде аудармашы жоқ дейді. Қазақша жазып едім дейді, мысалға мен орысша түсінбеймін. Біздегі деген мысалға оралмандар көп, қазақша қазақ ауылынан келгендер, түсінбейміз, орысша жазыңыз дейді. Неге оның құқығы бұзылады? Алмасқа басқа орысша егер де жаса, оның құқығы бұзылмайды. Сонда бұл кемсітушілікке жатпай ма екен? Осы адамдарды қорғау үшін бізге деген нақты деген мықты заң керек. Заңмен қорғамасақ, біз деген қазір өзімізді қорғай алмаймыз, қанша төсімізге ұрғанымен. Сондықтан заңға өзгеріс енбей, қазақ елінде өзін қорғай алмайды. Яғни заңға өзгеріс керек, тежеп тұрған дүние тек заң дей аласыздар. Жақсы, осы пікірді, енді айтылған пікірдің барлығын сарапшылар баға беру керек. Шында да неліктен 90% жастар келсе, барлығы қазақи орта болса, неліктен қазақ тілінде жүргізілмейді деген сұрақ ашық түрінде қалды. Алма ханым ойын нақтылап алды осы жолы, бірден нақты сөйлеуге тырысты. Сондықтан екінші бөлімде мен Шырын ханымға басымдық берем. Бірақ та тағы да айтарым, ой логикасын ұстап отырыңыз. Шырын ханымның жауабы жүйелі осы жолы, бірақ дегенмен де бұл кісіде жаңағы ойы бөлініп, тағы да ойын нақты аяғына дейін жеткізе алған жоқ. Алма ханымның жауабын енді мен бұл кісінің жауабына 10 баға беремін. Себебі бұл кісі жаңағы аударма мәселесіне, одан кейін
біздің мамандардың, филолог мамандардың осы дайындалу, осы мәселелерге бұл кісі өзінің шама шарқынша, өзінің білетін жаңағы ойын айтты. Өйткені бұл кісінің өзі осы салада қызмет еткендіктен бұл кісіге көрініп отыр ол мәселенің барлығы. Сондықтан мен Алма ханымға басымдық беремін. Бағдарламамызды жалғастырамыз. Ширек ғасырдан бері тек бір заң жобасы ғана қазақ тілінде дайындалғанын айттық. Енді аудармаға сүйенген құжаттың тіліндегі олқылықтарға келсек. Сол қазақшасының өзін қазақшаға аудару керек болатындай етіп кім жасайды? Оны енді әзірлеуші органның, әзірлеуші мекеменің мамандары жасайды. Мамандары жасайды. Бар болса жаңа біз айтып кеттік қой, қысқартылып кеткен жаңа бөлімдер. Бар қалса олар, солар тексереді. Редакциялық сараптамадан өткізеді. Не әу баста оны дайындайтын жаңағы мамандар, салалық мамандар. Сарапшылар дейміз. Сарапшылардың, олардың өздерінің де бір нормалары бар. Мысалы, терминдер сәйкес болу керек. Жаңағы құжат тілі қалай аударылды, қалай бекітілді, терминдер мен анықтамалар. Тек соларды қолдану керек. Сол бір жағынан жаңағы үлкен мәселе мен айтарым, оны тексеретін де адамдар, әзірлейтін де адамдар өзіне осындай жүгі алды ма? Мен аударам, не аударам емес, әзірлейм қазақ тілінде өз құжаттарымды әзірлейм жұмыс барысында деген. Ол жаңағы тілшілермен немесе өзі өзіндік жұмыс істеу керек, білім көтеру керек, немесе тілшілермен жаңағы дос болу керек. Өйткені стилистика жағынан жаңағы енді инженер ол ойын жеткізу үшін, ол жеткізеді ойын. Бірақ оны әдемілеп жаңағы ресми стилде жазу үшін оған көмек керек. Сондықтан көбінесе сондай жаңағы көмек беретіндей, жаңағы дұрыс бағдар беретіндей құжат әзірлеу жолында. Ондай бізде мамандар министрлікте осы әкімдік болсын, министрлікте болсын, ондай жоқтылығы бар. Жақсы. Қазақ тіл білімінде ресми іс-қағаздар тілінің бірізге түскен әдеби нормасы мен теориялық кешені бар. Ендеше осы жоғарғы оқу орындарын жыл сайын бітіріп шығатын филолог мамандарды құжат үстіне неге пайдаланбайды? Стильге тікелей байланысты. Сол мен өзім оқығанда біз жаңағы тіл стильдері деген бөлімді біз өзі бірақ семестр оқыдық. Одан не зачет тапсырған жоқпыз, не емтихан тапсырған жоқпыз. Бұлай оқып шықты бізге жалпы шолу сияқты. Сол негізінде жаңағы филологтарды тек қана айтып кеттім ғой мен, келешекте ол ғалым бола ма, келешекте ол мұғалім бола ма, немесе жаңағы бір ұйымға барып мемлекеттік болсын, мемлекеттік емес болсын, өзі қажет болса мамандығы бойынша, сөзге жұмысқа орналасса, негізі адам білу керек, қай жерге бардым, сол ұйымның тілін, жаңағы саласын, құжат тілін ол үйрену тиіс. Заңгерлер дайындайтын, экономистер дайындайтын, жалпы жаңағы нелерді, университеттерді іс жүргізу деген оқу бағдарламасы бар. Енді? Бірақ ол да жалпы теориясын өтеді, сағаты да аз оның. Бір семестрдің ішінде шығар. Жалпы өтеді. Жалпы несін анықтамасын береді, жаңағы іс жүргізу дегеніне құжаттардың қандай түрі бар, соны таныстырады. Ал оны қалай дайындау керек? Тіл стилін қалай пайдалану қолдану керек? Ол жоқ. Іскерлік стиль өте жеңіл. Ауызекі сөйлеуге қарағанда, әдеби тілге қарағанда өткені терминдер. Термин бір мағынада қолданылады. Ол шаблонды. Сондықтан барлық жаңағы құжаттарға өз саласында жұмыс істейтін шаблондар болса, ешкім қиналмайды. Ол қазақ болсын, өзге ұлт болсын. Сондықтан менің айтарым сол үлгілер болу керек. Осы салада мамандар жаңағы атсалысу керек. Және кімдер оны мүмкін емес бүкіл жаңағы институтта отырып құжаттардың бәрін меңгеру. Ол қайдан біледі қай жаңағы неге баратынын ұйымға жұмыс жасауға. Ал мына институтта отырған мұғалімдер оны бере алмайды. Неге бере алмайды? Өйткені олар деген ұйымдарға барып жұмыс жасамайды. Олар деген теоретиктер. И олардың мысалға деген уақыты жоқ басқа жерге барып тағы да деген қосымша жаңағы практика жүзінде айналысатындай байланыс болмағандықтан үлгі жоқ. Жақсы. Рахмет. Ал енді құрметті сарапшылар, дәл қазір осы бағдарламада соңғы пікір айтылды.
сұрақтарға да жауап берілді. Ойын аяқталған жоқ, дегенмен дәл шахмат тақтасындағы жағдай бұл әлде көп жүрісті қажет ететінін көрсетіп тұр. Пікірталаста неліктен іс қағаздарын меңгермейтін, неліктен құжат тілін құнттылықпен орындай алмайтын жастар шығады дегенге екі жақта жауап берген жоқ. Жоғарғы оқу орындарындағы мысалы, көбінесе бұл кісілер екі жақта филологтарға айта береді. Филологтар деген экономист бола алмайды, заңгер бола алмайды, филолог мысалы заң шығаратын кісі бола алмайды. Филолог деген ол тілші мамандар, лингвистер. Негізінен жоғары оқу орындары құжат тілін, ресми стилді барлық мамандарға бірдей өзінің саласына сай оқыту керек. Осыны естейміз бе деп отырып едік, ести алмадық. Тәуелсіздік алғаннан кейін филологтардың барлығы мемлекеттік қызметте аудармашылар болып кетті. Үлкен бір отряд аудармашылардың үлкен бір тобы. Солар жіберген қателік па? Сол жіберген қатырын. Заңдардағы енді филолог мысалы салалық мәселелерді білмей жатуы мүмкін. Ал филолог аударады. Аударғанда ол өзінің лингвист ретінде аударады. Бізде аударма енді қалыптасқан аударма бар. Бірақ та салалық мамандарды дайындау керек қазақ тілінде. Соған көп көңіл бөлу керек. Сондықтан мен өз дауысымды Алма ханымға беремін. Көп нәрсені ашуға тырысты. Жақсы. Ал келесі тарапшы. Екі спикер де өздерінің ойларын осы мемлекеттік тілге, оның ішінде құжатқа құнттылық мәселесіне өз ойларын толықтай жеткізіп, бүгінгі күндегі болып жатқан өзекті мәселелерді толығымен ашуға тырысты деп ойлаймын. Бірақ дегенмен де бүгінгі басым түскен Алма ханым болды. Алма Әбдінәсірқызы, құттықтаймыз, сіз жеңімпазсыз. Бұл менің пікірім емес, және менің берген бағам емес, сарапшылардың айтқаны. Шырын ханым, әрине сіздің бағаңызды көрермен және халық береді. Шахматтағы ойында шах қойылды. Дегенмен бізде көп деген мәселеге әрине мат қойғымыз келеді. Олай болса қол алсыңыздар. Құжат тілінің сапасы біріншіден халық түсінуіне, халықтың қолдануына әсер етеді. Өкініштісі бүгін жағдай құжат тілінің сапасы мәз емес. Өйткені бұл мәселені жан-жақты қарастыру керек. Ең біріншіден қолданыстағы заңнамаға өзгерістер енгізу керек. Өйткені мемлекеттік тіл мәртебесі әлі де өз дұрыс орнын таппауда. Екіншіден құжат тілі халыққа кез келген жеке заңды тұлғаға түсінікті болу керек. Ол жөнінде де біраз жұмыс атқару керек. Мемлекеттік тілді ресми тіл ретінде қалыптастыру мақсатында тілдерді дамыту мен қолданудың мемлекеттік бағдарламасы аясында бірқатар оқулықтар, сөздіктер, оқу әдістемелік құралдар шығарылып, республика бойынша таратылады. Сонымен қатар, орталық атқарушы органдардың және жергілікті атқарушы органдардың қызметкерлері, басшылары Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясында мемлекеттік тілде іс қағаздарын жүргізу семинарларына жыл сайын қатысып, өздерінің білім-біліктерін арттырып отырады. Бағдарлама барысында екі ойыншымызда мазмұнды ой айтып, сарабдал пікір білдірді. Шахмат тақтасында да өрнекті ойын көрсетті. Құжат тілі қазақша болмай, мемлекеттік тілде өз тұғырына қонбақ емес. Тіліміздің мәртебесі биік, рухымыз асқақ болғай. Шахматта келесі кездескенше аман сау болайық.